Ассаламу алейкум, құрметті телекөрермендер, бірінші Қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар студияда Арман Кенжебек. Бүгінгі күннің басты жаңалықтарымен таныс болайық. Көктемгі су тасқыны облыс әкімінің назарында. Нұрмұхамбет Әбдібеков жұмыс сапармен Абай ауданы мен Шахтинск қаласында болды. Халықаралық аналар мерекесі қарсаңында қала басшысы нәзік жандыларды мерекелермен құттықтады. Қарағанды облысында су апатының алдын алу жаттығу жұмыстары атқарылуда. Маңызды жаңалықтардан бастайық. Аймақтардағы су тасқынының алдын алу жұмыстары облыс басшысының бақылауында. Нұрмұхамбет Әбдібеков жұмыс сапармен Абай ауданы мен Шахтинск қаласында болды. Онда су тасқынына дайындық жұмыстарын тексеріп қана қоймай, әлеуметтік нысандардың жағдайымен танысты. Жұмыс сапарын Нұрмұхамбет Әбдібеков Абай ауданына қарасты Құрмауылынан бастады. Мұнда апат жағдайда болған мектептің орнына жаңадан салынып жатқан білім ордасында болды. 320 орынға арналған мектептің бүгінде шатыры орнатылып, спорт залының құрылыстары аяқталған. Қазіргі уақытта аталған нысанда сырлау жұмыстары жүргізілуде. Жоспар бойынша мұнда бастауыш сыныптардың 8 бөлмесін 3 мультимедиалық, 1 лингафондық, 3 компьютерлік кабинет жұмыс жасамақ. Ағымдағы жылдың мамыр айында ашу жоспарланып отырған мектептің ашылу салтанатына облыс әкімі өзі келетінін жеткізді. Тамады болса, мына келесі оқу жылын осында балаларымыз, немерелеріміз барады. Сол сондықтан өте қуаныш. Аймақ басшысы одан кейін Топар кентіндегі су торабының жұмысымен танысты. Абай ауданының әкімі Серік Шайдаров су тасқыны кезеңінде төтенше жағдайда болдырмау турасында баяндады. Су ағызу жұмысын жасайтын торапты қадағалаған Нұрмұхамбет Әбдібеков жауапты мамандарға Шерубай Нұра су қоймасының жағдайында жіті назарда ұстауды жүктеді. Бүгінде Шахтинскіде де су деңгейі қадағалануда. Биылғы жылы аймақта 8 километр айналма канал мен 51 жаңбыр суын қабылдайтын құрылғы тазаланған. Қауіпті жерлерде тұратын халықпен кездесулер өткізілген, қажетті материалдар дайындалған. Жұмыс сапарынан соң облыс әкімі су тасқынының алдын алу жұмыстарын жіті бақылауда ұстауды тапсырды. Нұрлат Қонысбай, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Шахтер футбол клубының 7-ші нөмірлі жейдесі облыс әкіміне табысталды. Нұрмұхамбет Әбдібековке тегі мен арнайы нөмір жазылған жейдемен бірге былғары доп сыйға тартылды. Футбол командасының сыйлығына ризашылық білдірген аймақ басшысы команда ойыншыларына сәттілік тіледі. Аймақ басшысына 7-ші нөмірлі жейде мен былғары допты команданың шабуылшысы Андрей Финонченко сыйлады. Бір ай бұрын тағайындалған клубтың атқарушы директоры Асқар Әбілдаев жаңа ойыншылар таныстырды. Команда құрамы 70%-ға өзгерген. Клубқа келген легионерлер арасында Армениядан Роберт Арзуминян, Белоруссиядан Иван Садовничий, Финляндиядан Эрфан Зинели, Словакиядан Юлиус Сузоке және Донецкіден Алексей Курилов бар. Сонымен қатар команда сапында қазақстандық футболшылар да өнер көрсетті. Олардың арасында ұлттық құраманың ойыншысы Мақсат Байжанов, Киевтік Динамоның тәрбиеленушісі Сергей Ткачук та бар. Олар біраз жыл бұрын командамызда ойнаған. Клубтың бас жаттықтырушысы болып словакиялық Йозеф Вукушич тағайындалған. Жаңа қызметке кірісіп кеткен бапкер команданың жеңіс тұғырынан көріну үшін бар күшімді саламын деп уәде берді. Облыс басшысы аталмыш ұжымға биік белестен көріну маңыздылығын атап өтті. Сонымен қатар Нұрмұхамбет Қанапиялы теміртаулық Болат командасын Шахтердің қол астына алу жоспарларымен бөлісті. Бұл қаржылық қиыншылықтарды шешуге мүмкіндік бермек. Бүгінгі Шахтерге өзгерістер енгізіліп отыр. Біз мұндағы аяқ доп саласының басын біріктіруді қолға алып отырмыз. Барлығын бір шаңырақтың астына алу арқылы жақсы нәтижеге қол жеткіземіз. Ойыншылар жақында ғана Түркия елінде жаттығу ойындарын өткізіп келді. Кездесуден соң футболшылар Астанада дайындық жұмыстарын жүргізбек. Алғашқы ойынды сырт алаңда 12 наурызда Астана командасымен өткізеді. Ал өз алаңындағы ойын 20-сына жоспарлануда. Нұрлат Қонысбай, Исламбек Оспан, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Халықаралық аналар мерекесі қарсаңында Қарағанды қаласының әкімі Нұрлан Әубәкіров батыр аналармен кездесіп, оларды келе жатқан мерекелерімен құттықтады. Шара барысында олардың ел игілігіне қосқан үлестері аталып өтті. Кеш соңында қазақтың зергерлік бұйымдары сыйға тартылды.
Салтанатты кештің қонақтарының бірі Шәмшия Төлепова. 93-ке келген қартана тыл ардагері. Осы уақытқа дейін еліме сіңірген еңбегім елеусіз қалған жоқ дейді қария. Өзі де бірнеше орден медальдармен марапатталған. Бүгінде немере шөберелерінің ортасында бақытты өмір сүруде. 9 шөберем бар, 7 шөберем бар, 9 немерем бар, 4 қызым бар, бәрі де жоғарғы дәрежелі бөлімдері бар. Сонымен өстіп қарағанда мен апашқа 90 жастан асып шақырғандарыңа көп рахмет. Дөңгелек үстелде бас қосқандар әдеттегідей маңызды мәселелерді талқыламай, жиынды салтанатты түрде өткізді. Жылдағы дәстүрден жаңылмаған қала басшысы ауқымды істерге елеулі үлестерін қосып жүрген жандарды мерекелерімен құттықтады. Дорогие женщины. Құрметті аналар, мен сіздерді бүгін осы залда мереке қарсаңында құттықтағым келеді. Көктемнің алғашқы мерекесі де аналарға арналған. Сондықтан барлық жылы лебіздер мен ыстық ықыластарға лайықсыздар. Сіздердің қаламыздың көркейіп дамуына қосқан үлестеріңіз өте зор. Ғалия Қыстаубаева да бүгінгі әсем шараның қонағы болды. Бизнес әлемінде өзінің орнын ойып тұрып алған кәсіпкер әйел қаланың гүлденіп дамуына өз үлесін қосып келеді. Бизнесмен құрған Елгезек компаниясына келесі жылы 25 жыл болмақ. Айтуынша, ел тәуелсіздік алған уақытта іргетасы қаланған мекеме бүгінде үлкен компанияға айналған. Фирма. Бүгінгі күнде фирма жұмысы жандануда. Қазір ең басты алға қойған мақсатымыз экспоны өткізу. Біздің компаниямызда одан қалыс қалмайды. Мен барлық әйелдер қауымына сәттілік тілеймін. Тек қана сәттілік. Жұмыс істегенде адамның жасы маңызды емес, тек қана алға қарай жүру маңызды. Ал қаламыздағы нөмір 48-ші жалпы білім беретін мектептің директоры Наталья Железникованың айтуынша, жас ұрпақты дұрыс тәрбиелеу, оларға дұрыс бағыт беру біздің мемлекетіміздің дамуының алғы шарты болмақ. 40 жыл бойы ұстаздық қызмет атқарған Наталья әлі де болса тәлім тәрбие беруден еш шаршағаным жоқ дейді. Ыбырай Алтынсаринның төсбелгісі және бірнеше құрмет грамоталарымен марапатталған. Мен барлық әйелдер қауымына аналық бақыт тілеймін. Қайда жұмыс істейтіндері маңызды емес, тіпті үйде бала тәрбиесімен айналысса да, біз көпұлтты елміз, отанымызды жақсы көреміз. Еліміздің мәртебесі асқақтай берсін деген келеді. Мереке қарсаңында кеш қонақтарына әсем гүлдер мен бағалы сыйлықтар табыс етілді. Салтанатты шара соңы әсем әуенге ұласты. Толкиева, Олжас Габбасов, Бахтияр Успанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Аздаған жарнамалық үзіліске кезек берейік, біздің арнамыздан алыстамаңыздар. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюл, сауда белгілермен. Галвин – А-классындағы телеселік жүйесі. Ұзақ мерзімділігі 60 жыл. Галвин профилі. Аязға төзімді, сенімді, берек. Сапаны бағалайтындар үшін. Хабарымызды жалғастырамыз. Республика бойынша бүгін азаматтық қорғанысты күшейту үшін көктем 2016 оқу жаттығуы басталды. Аймағымызда су тасқыны қауіп төндіретін 161 елді мекен бар. Қарағанды облыстық төтенше жағдай департаментінің қызметкерлері өткен жылдары су алған орындарда алдын алу жұмыстарын жүргізуде. Толығырақ тілші тақырыбында. Қарағандыда су тасқынының қатері биылғы жылы төменгі деңгейде. Өткен жылдары тоңның қалыңдығы 1-1,5 метрге дейін жетсе, биыл ол көрсеткіш 40 сантиметрден аспаған. Сондай-ақ синоптиктерде алдағы уақытта орташа ауа райы сақталады деп болжауда. Қазіргі таңда арналар тазаланып, су қоймаларынан бос аймақтарға артық сулар жіберіле бастады. Өткен жұмаларда күннің жылуына байланысты бүкіл қар көп, қардың көп деймін, еріп кеткен болатын. Бір-екі жағдайлар болды, бірақ олар қатты сондай қауіп төндірген жоқ елді мекендерге. Ол жолдың үстінен бір-екі жерде су өткен болатын, бірақ ол қазір ондай жағдайлар жоқ. Өткен жылдары Федоров су қоймасының қасындағы саяжайларды су алып кеткен. Енді сол саяжайлар мен өзендердің айналасында дайындық жұмыстары атқарылуда. Табиғи апаттың алдын алу үшін құтқарушылар колледжінің студенттері, әскери бөлімдер, қалалық коммуналды шаруашылық пен департамент қызметкерлері жұмылдырылды. Аталмыш шара аясында 12 техника мен 88 адам атсалысып, 2 шақырымдай су арналары тазаланды. Оқу жаттығу наурыздың 3-4-і 2 күн болады. Ертең сағат 15:00-де ішкі істер министрінің орынбасары Владимир Башконың алдында өңірлердегі барлық сала басшылары есеп береді.
Kalamağındağı su koymalarından artılganı Soqır özeni arkılı belgilengen aymaqtarga ağıp ötet. Bugünde Soqır özeninin arnası da tazalanıp, mamandar su jiretin yerlerdegi barlıq jağdaydı karastırudı. Sonumen qatar azamattık qorğanış jumıstarın jüzege asıru, suğa etken adamdardı kutqaru siyaqtı jattıgular da jürgizildi. Jañabek Narov, Islambek Ospan, Bahtiyar Ospanov, birinşi Qarağanda telearnası. İşki İşler Departamenti aumak aralık esirtkige karşı kürüs bölümü kizmetkerlerimen asa ırı kölemde geroin zatı tärkilendi. Şahtinsk qalasında jürgizilgen jedel izdestiru iş-şaralar barısında esirtki sattı degen küdükpen 36 jastagı qala tırmını kurukталды. Onun üyine jürgizilgen sankciyalangan tintu jumıstarı kezinde 1 kilogramdan astam geroin anıqtalıp tärkilendi. Айта кету керек, бұл полиция қызметкерлері мен аса ірі көлемде есірткі заттарын тәркілеудің 5-ші фактысы. Бүгінгі күнге дейін есірткіге қарсы күрес басқармасы қызметкерлері мен қызметтік иттерді пайдалану арқылы заңсыз айналымнан 26 килограмнан астам әртүрлі деңгейдегі есірткі заттары алынған. Оның 3 килограмнан астамы героин. Ұсталған азамат уақытша ұстау изоляторына қамалып, қазір сотқа дейінгі тергеп-тексеру амалдары жүргізілуде. Бүгінгі күнге дейін есірткіге қарсы күрес басқармасы қызметкерлері мен қызметтік иттерді пайдалану арқылы заңсыз айналымнан 26 килограмнан астам әртүрлі деңгейдегі есірткі заттары тәркіленсе, оның 3 килограмнан астамы героин есірткі заты. Хабарымыздың соңында Октябрь ауданында ұрлау тонау фактісі бойынша 300-ден астам шартты түрде жазасын өтеуші бар. Пробация қызметкерлері қоғамның оқшаулауындағы құқық бұзған азаматтармен жиі кездесу өткізіп тұрады. Ондағы мақсат құқық бұзушылықтың алдын алу. Кезекті жиынға Октябрь аудандық нөмірі 3-ші сотының судьясы Мырзабек Байгаскин де қатысты. Пробация қызметкерлері былтырғы жылмен салыстырғанда құқық бұзушылықтың саны артқандығын айтады. Мәселен, 2015 жылдың қаңтар-ақпан айларында 267 факті тіркелсе, биыл 2 айда 348 біреудің мүлкін ұрлау оқиғасы орын алған. Тәртіп бұзғандардың қатарында 51 әйел мен бір кәмелет жасына толмаған бала бар. Жыл басынан бері 5 қылмыстық іс бойынша тергеу амалдары жүргізілген. Бұл кездесудің мақсаты жаңағы сотталған азаматтар тарапынан құқық бұзушылықтың алдын алу мақсаты. Тәртіптерін түзеу, өмір салттарын түзеу мақсатында бұл мындай шара жасалып отыр. Құқық бұзушылықтың алдын алу мақсатында пробация өкілдері ашық сот отырысында ұйымдастырған болатын. Сотталушылардың мысалында өзгелерді заң бұзушылықтан сақтап, оларға сабақ беру. Бүгінгі жиынға қатысқан Октябрь аудандық номер 3-ші сотының судьясы Байгаскин Мырзабек шартты түрде сотталған азаматтардың жазасын бостандықта өтеудің міндеттерін атап өтті. Сот үкімімен пробация қызметкерлерінің талаптарын орындау керек. Сот органдарының шақыртуынан қалмай, пробация қызметкерлерінің мақұлдауынсыз тұратын жерін, жұмыс және оқу орнын ауыстыруға болмайды. Пробация қызметкерлерін ескертусіз белгілі бір аумаққа шығуға да болмайды. Бүгінгі шара елімізде жүргізіліп жатқан 2013-2017 жылдарға арналған діни экстремизм және терроризмге қарсы мемлекеттік бағдарлама аясында жүзеге асты. Құқық бұзушылардың жүріс-тұрысы тәртіп сақшыларының жіті бақылауында. Күн сайын олармен сан түрлі жұмыстар жүргізіліп, кеңестер беріледі. Аяжан Дәулетбай, Исламбек Оспан, Бахтиер Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Шахарымызда тарихи өлкетану мұражайында халықаралық әйелдер күніне арналған көрме болып өтті. Көрмеде қазақ дәстүріне сай нәзік жандыларға арналған киімдер көрсетілімге шығарылды. Толығырақ тілші материалында. Тарихи өлкетану мұражайында өткен бұл көрменің мақсаты қазақтың дәстүрлі киімдерін ұлттық әшекейлерін насихаттау. Сонымен қатар шара аясында ұмытылып бара жатқан ұлттық құндылықтар да көпшілік назарына ұсынылды. Онда қыздарға сәукеле кигізу және шолпы, шашбау, шаш деңгейлердің қалай тағылатыны көрсетілді. Негізінен осы ежелден келе жатқан халқымыздың, ұлтымыздың ұлттық нақышта тігілген жаңағы ұлттық киімдері, қолөнерден жасалған әшекей бұйымдарын халқымызға көпшілікке көрсету мақсатында, яғни қазіргі таңға дейін оларды қолданып, киіп, әлемге танытып, әлемге болса да тағы да басқа жұлқысаға танытып көрсету мақсаты негізінен. Қаламыздың белгілі дизайнері Әлия Тұрғанбайқызы бүгінгі көрмеде өз қолынан шыққан туындыларды көпшілікке таныстырды. Әжесінен үлгі алған Әлия істігімен жас кезінен айналысады екен. Қазіргі уақытта шебердің қолынан көптеген дәстүрлі қазақи нақышқа сай киімдер тігілген. Айта кететіні, маманның туындылары халық арасында үлкен сұранысқа ие болып, саудаға да шығарылған. Үлкен әжем Зинеш әжем осы ұлттық өнердің қандай ою өрнектерді қалай салуды бәрін сол кісіден үйренген. Негізі өзім балалардың костюмдерін тікенді ұнататын тұғым. Кейіннен мынау егемендік алғаннан кейін қазақ қыздарымыз, қазақ әйелдеріміз өзіміздің ұлттық киімде киінгілері келіп,
сол қазақша киімдерді жаңадан жаңғыртып, той киімдеріне ұзатуға, қыз балаларын жасауларын жасауға бейімделдік. Ұлттық бұйымдар көрмесінің қонағы Әлия Тілеубековна мұражайға жиналған жастарға шеберлік сыныбын өткізді. Өсіп келе жатқан жас ұрпаққа үлгі ретінде ұйымдастырылған шара жыл сайын жалғасады деп күтілуде. Айдар Дәуренұлы, Рустам Беков, Бақтияр Оспан, бірінші қараған телеарнасы. Бірінші қараған арнасы тілшілерінің дайындаған ақпараттар легі осындай болды. Қандай да бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскілеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 байланыс телефонына хабарласуға болады. Және жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан тамашалай аласыздар. Назарларыңызға рахмет. Эфирде жағымды жаңалықтармен кездескенше.